сәлеметсіңдер ме? Математика сабағын бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы қағаз ақша бөлім су тіршілік көзі. Мұздықтар мен мұздаулар 141-ші сабақ. Сабақтың мақсаты сен 1000 теңгелік, 2000 теңгелік, 5000 теңгелік ақшаларды ажыратасың және түрліше төлем жасайсың. Бірінші есеп. Саяхатшылар мұздықтарды көруге бару үшін автобусқа билет сатып алды. Ересектерге арналған билет 800 теңге. Ал балалар билеті 500 теңге тұрады. Әр бір билеттің бағасын әр түрлі қағаз ақша және монетамен қалай жинақтауға болады. Демек, саяхатшылар мұздықтарды көруге бару үшін автобусқа билет алады. Ересектерге арналған билет 800 теңге тұрады екен. Ал балаларға арналған 800-500 теңге тұрады. Әр бір билеттің бағасын әр түрлі қағаз ақша және монетамен қалай жинақтауға болады деп ойлайсыңдар. 800 теңге мен 500 теңгені мысалы 800 теңгені 500, 500-ге 200 болса 700, және 100 теңгені болса 800 теңге болады. Тағы бір жолы 200 теңгеліктен 4 рет қоссақ 800 теңге болады. Және 500 теңге, және 100 теңгеліктен 3-ін қоссақ, сонда 600, 700, 800 теңге болады. Ал балаларға арналған билетті 200, 200, 400, тағы 100 теңге, 500 теңге алуға болады. Және 200 теңге, 100 теңгеліктен 3-ін. Демек, 300, 400, 500 теңге қылып жинақтауға болады. Және 100-ді 5 рет қоссақ, 500 теңге болып жинақтауға болады екен. Номер 2-ші есеп, есептерді шығар. А нұсқасы мұздықты зерттеушілер дүкеннен жолға 500 теңгеден 2 қалбыр бұқтырылған ет, және 250 теңгеден 4 қалбыр балық сатып алыпты. Олар сатушыға 5 теңге беріпті, сатушы оларға қанша теңге қайтарады? Демек, 500 теңгеден 2 қалып бұқтырылған етті көбейтеміз, 1000 теңге бұқтырылған ет. Ал балық 250 теңген 4-ке көбейтек 1000 теңге. Демек, 1000-ға 1000 қосақ 2000 теңге, 5000 теңге берді, ал сатушы оларға 3000 теңге қайтарды. Ән ұстасы жас альпинист. Дүкеннен спорттық арқаның 1 метрін 250 теңгеден сатып алды. Осында 3 метр арқан қанша тұрады? 4 метр арқан қанша тұруы мүмкін? Демек, 1 метр 250 теңге тұрса, 3 метр қанша, 4 метр қанша тұрады? 250-ді біз 3-ке көбейтсек, 750 теңге тұрады 3 метрі, ал 250-ді 4-ке көбейтсек, 1000 теңге тұрады екен. Үшінші есеп, кесте бойынша есеп құрастыру, оларды шығар. Жасыл каска, 3 данасы, құнын ештеңе белгісіз, ал қара каска, 2 данасы, 6000 теңге тұрады екен. Демек, 6000-ді 2-ге бөлсек, 3000, 3000-ді 3-ке көбейтсек, жасыл каска, 3000 теңге тұрады екен. Ән нұсқасы, қара көзілдірік 5 теңгеден, 5 теңге тұрады екен. Ал енді көп көзілдірік 3 теңгеден 2-нің данасы бірдей. Біз деген 10 000-ды 5 000-ға бөлеміз 2 дана. 3 000-ды 2-ге көбейтсек 6 000 теңге. 2 көп көзілдірікке 6 000 теңге төленген екен. 4-ші есеп. Теңдеулерді шешіп, әр суретте қандай мұздық бейнеленген анықтаңдар. Демек, Y бөлінген 4, тең, 318 бөлінген 3. Демек, бұл жерде біз Y-ді табу үшін, біз күрделі теңдеуді ықшамдап аламыз. 318-ді бөлсек 3-ке, 106-ға тең. Демек, бізде 106 мен 4 белгілі, 106 мен 4-ті көбейтеміз, 424, 424, 4-ке бөлсек 106. Жаңғырық, мұздығы екен, 424. Ал енді, X бөлінген 2 тең, 750 бөлінген 6. Демек, ұшанды баламыз 750-ді 6-ға бөлсек 125, 125-ді 2-ке көбейтеміз 250. Канишевский мұздығы. Y қосылған 565-тен 207 көбейтілген 4 ықшамдаймыз. Y-тің орнына, демек, 828-ді 274-ке көбейтек 828, 828-ден 565-ді азайтамыз 263. Y белгісі шықты, тұйық су мұздығы. Амалдардың орындалу ретін жаз. Антыда және есепте. Демек, ең алдымен 871, ең алдымен жақшан ішіндегі амал орындалады. 1703-ті алсақ 297-ге тең.
Енді 876-ны 2-ке бөлеміз 438. Одан кейін 672-ні 4-ке бөлеміз 168. Енді біз 438-ден біз 168-ді азайтамыз. 168-ді азайтсақ, тең болады. 270-ке 297-ні қоссақ, 567-ге тең. 315 көбейтілген 3, бірінші көбейтіп аламыз. Көбейтіп аламыз. Шыққан санын азайтамыз. Демек, 945-ден 710-ға 229-ға тең. Енді 229-дан 65-ді аламыз. 164-ке 768 қосамыз, 908-ге тең. Номер 6-шы есеп. Есепті шығар А нұсқасы. Мұзтаудың су бетіндегі бөлінің биіктігі 15 метр, ал су астындағы бөлінің тереңдігі одан 6 есе артық. Мұзтаудың жалпы ұзындығы неше метр? Демек, су бетіндегі 15 метр, су астындағы метр 6 есе артық. 15-ті 6-ға бөлсек 90 метр, су астының бөлігі 15-ті 9-ға қоссақ 105 метр жалпы ұзындығы. Мұзтаудың жалпы ұзындығы 105 метрге тең екен. А нұсқасы. Кері есептер құрасы және оны шығар. 90-ды бөлеміз 6-ға 15 метр су бетінде бөлігі. 90-ға 15-ті қоссақ 105 метр. Жалпы ұзындығы 105 метрге тең. 7-ші есеп сызба бойынша бөлінетер құрасы және олардың мәнін тап. Демек, бұл жерде 5-ті 121-ге көбейтеміз. 605. 5-ті 120-ға көбейтеміз. 605. 600 шығады. 605 қоссақ 605. 4-ті көбейтеміз 109-ға 436, 4-ті көбейтеміз 110-ға 440, 440-тан 4-ті азайтсақ 436 болды. 7-ті көбейтілген 102 тең 714, 7-ні 101-ге көбейтсек 707, 707-ге 710, 714-ге тең. 8-ші есеп фигуралардың қабырғаларының ұзындығын өлше, олардың ауданын тап. Демек, ұзындығы 4 см, ені 7 см. Демек, оның ауданын табамыз. 4-ті 2 көбейтсек 8 см квадрат екен. Екінші 3 см екен. 3 см. Ал енді оның 3-ті көбейтеміз 3-ке. Бұл шаршы берілген 9 см квадрат. 9-ші есеп. 5 монетаның біреуі жалған, ол басқасына жиені. 2 рет өлшеп жалған монетаны қалай табуға болады екен. Алдымен 4 монетаны 2-ге бөлеміз. Содан кейін шыққан 2 бөлікті өлшейміз. Егер 2 бөлік тең болса, онда қалып қойған монета, яғни 5-ші монета жалған. Ал 2 бөліктің өлшемі болса, онда жалған монета сонда. Осы бөліктегі 2 монетаны өлшеп, жалған монетаны табамыз. Таразыға 2 рет өлшеу арқылы жалған монетаны табылды. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.